bir kunarlı tıl, ötkür logikanın bir nesisi kılmağı. Onu aytkım gibi oturganı, bugünkü jurnalizmden, jurnalistikanın sıkıtın körüp otuz. Kalkalık jurnalistika. Jalpı Alaştan kengi bizdiñ söz saptawımızda bir başka bir bağdarga tüsüp ketti goy. Orıstıñ bir jetiginde jüredi. Äsiresi osu men keyde özüm oylaym, kazak jurnalistikasının tümüne jetkin osu pres rezi bekin depti. Mına pres rezi degen payda boldı goy. Alatta sonu aytıwer öñdüp-öñdüp berip gana sonu jurnalistika dep tüsüdüm bir akalbak kaldı. Kazir tipti ittirdiñ tarapından jasalgan şabuldun arkasında 5 adam zardap çekti dep söylüwdi kabıldaytıñ halge keldik. İttirdin şabulunun bulgan, ittirdin şabulunun arkasında bulgan bir denge den degen sekildi. Olsun da kadın mı deyip. Menin sorap oturganım, ne desek de, jurnalistikanın otumen kirip, külmen çıkan adamız. Saqa ağa retinde, kasibi maman retinde, bugünkü jurnalistikaya ne aytas? Әлеуеті қандай? Енді бұл сұрақ орынды сұрақ қой деп есептеймін. Жалпы мына Марат Қабанбайдан кейінгі мына Алашпен байланыстырып айтсаңыз, жалпы біздегі мына қазақ сөз саптау. Анау тастай логика. Мен жіті дәл қойып сөйлеймін. Ақырын келейін. Айтыңызшы. Мына жерде кімнің бір естелігі бар? Гүлнәр бір шаққысының. Иә. Ал сон дастарқанда отырды, Сәбит келді дейді. Мұхан. Иә. Сонда айтты дейді. Мен өзін айтам. Ана әуесіп дейді. Біз Жүсіпбек болмаса біз болмайтын едік дейді. Ол рас. Рас. Жүсіпбек болмаса біз болмайтын едік. Ал енді тыңда. Біз жазба әдебиетінің негізін нұсқасын әуесіп деп жүрміз ғой. Жазбадан нұсқалар. Демек ар жақта жатыр ғой, иә? Әрине. Ал сен енді былай. Бұл әдеби тіл. Ал әдеби тілдің жаңа методологиясы жүйесі ол журналистика тілге өтіп кетеді баяндауға. Шынын айтайын, алғаштың кезінде журналистика тіл болмады. Сосын әдеби ерекше дамыта жалпы журналистиканың, қазақ журналистикасын өзінің бір қалыптасу дәуірі бар. Мысалы бұған үлес қосқан адамдар бар ғой енді, алғашымен Шерханда бар. Әрине. Камал бар. Түсінесің, бұл керемет журналистер. Сосын Оралхан журналистиканың публицистік журналистер деген Марат Қабанбай ғой. Иә. Сондықтан мына біз мына дәуір бар ғой. Мына дәуір қазір қалыптасқан уақыт. Журналистикадан нені сұрайды? Былай шыққанда сала-саланы сұрайды. Салалықты. Экономикалық тіл. Саясат тілі. Рухани тіл. Қаржының тілі. Қаржының тілі деген сияқты. Түсіндіңіз ба? Осыған қалыптастырылмады, оқытылмады, мамандырылмады, баяғыда көштен қалып қойдық қой. Түсініп қайтты. Сондықтан тек қана журналистиканың тілі дамымағандықтан, термин қалыптаспағандықтан жалпы бұның ар жағында. Жалпы бұның ар жағында жалпы қазақ тілінің құнарсыздандырудың процесіне келіп туындаған шығар. Осы. Түсіндіңіз ба? Өйткені ол балада не жоқ. Тіл жоқ. Ал мен мысалы мен жақсымын ба? Ал мен қызық. Жаңа терминді оқыған жоқпын, жұрпақты оқыған жоқпын, ештемені оқыған жоқпын. Бірақ неге оқыдым айтайын ба? Қазақтың әдеби жырларын оқыдым. 15 жасымда мен 6-7 жыр жатқа білетұғым. Бүкіл денем соң ырғағы тұратын. Түсіндің ба? Кім айтатын? Қазақтың даласын өңкерлесем деп янушы шекеуші. Қазақ ән сап тұрады дейді. Демек сен қазақтың даласына деген ритмің, құштарлығың болса, қазақтың тіліне деген құштарлығым болса, ең бастысы қазіргі таңда әдеби мына журналистиканы құштарлық деп танымайды, кәсіп деп таниды. Кәсіп нан табу құралы. Түсіндіңіз ба? Сосын кейін мына бәрін бүлдіріп отырған мына эфир. Телерада. Иә. Я неге? Мына халықтың кішкене жаңағы шұқалануының рухы соншалық эфирде сөйлеп отырған ана журналисті өзі айтып отырып көсемді ойлайды. Эфирде жүргізуші болып жүрген кісілердің бір қазір билікте отыр. Ана жаңағы ана бізде бір саяси билікке жетудің баспалдары жоқ. Ана жоқ, ана тұрып көреді да керемет деп ойлайды. Журналистиканы жалпы солай көреді ғой бізде. Иә, сондықтан сұрағым журналистика күн өткен сайын құлдырап бара жатыр ғой. Қайтпек керек енді осыны. Бір тағаны бар ма аман қалуға? Жұрпақты бағдарламасын өзгерту керек. Жұрпаққа жаңа қайнар олжай сияқты негізінен тілдің құдірлі адамдарды профессор орналастыру керек.
Түсіндіңіз бе? Сосын оларға сертификат ұстату керек. Тілді білетін журналист, ортан қол журналист, ит журналист, алаяқ журналист деп. Алаяқ журналист дейсіз бе? Иә. Ә, оны кім қабылдайды дейсіз қазір? Үйткені айтпыз, қоғамды қайтпыз, ешкім қабылдамасын алай. Сен сұрадың, мен жауап бердім. Мына баяғыда біздің... Сіз білесіз ғой. Иә. Сендердің ауылда пәлен-пәлен шалдыр болды, таға соғатын. Ананың тағасы атқа тимейді дейді. Ананың соққан ер тимейді дейді. Сол сияқты ұстахана болмай тұр ғой жұрпақта, түсіндіңіз ба? Дұрыс айтасыз. Ұстахана болмай тұр. Дұрыс айтасыз. Енді мына сұрақ қойсақ, бағанада айтып өттіңіз, не десек те, мына Джон Кестл деген бір суретшіні білесіз. Бұл өзі ағылшын ныспысы. Бірақ Әбілқайырдың ұлысында болған. Әбілқайырдың ұлысында жүреді де, жүргендегі мақсаты патшалық Ресейге жасырын ақпарат беріп отырады. Патшалық Ресейге? Иә, патшалық Ресейге ақпарат беріп отырады. Ақпарат беріп отырады. Ол енді бағанағы отаралаудың оны бастап жасалғандығы жайлы айтып өттіңіз ғой, содан шығып отқан әңгіме ғой. Сондағы дүниесі, енді мына Әбілқайырдың ұсында жүргеніме 6 ай болды дейді. Мыналардың жаңа тұрпаты мынандай екен, негізгі күші мынандай екен. Сонда мынандай бір сөз айтады, жалпы осы халықпен, осы халықты бір қиратудың, мына жылқымен бір кіндігі байланған халық екен дейді. Жылқы не, бұл халық не бір екен, жалпы егер осы халықты жалпы әлсірету, сүріндіру керек болатын болса, жылқыдан қар үздіру керек деген дүниені ұсынады. Қай жылы? Бұл енді Әбілқайырдың кезеңінде 1700-1716-17 жылдардың көлемінде жазып отырылған еңбек. Енді қалай болғанда Хрущев мысалы кезінде теңізде толқып тұрған біраз жылқының обалына қалды ғой 54-те өзіңіз біліп отырсыз. Айтқым келіп отырғаны осы жылқыны бір қадар зерттеп жүрген, жазып жүрген адам ретінде Джон Кестлдің айтып отқаны рас па? Жылқымен біздің бір байланысымыз бар ма? Сен, соны өз ауызыңызда білейді, естігім бұдыр. Біздің барлық паралогализм, тіркес сөздер жылқыға байланысты. Yeah. Ат жалын өстік. Ат айын тартып міндік. Жылқыларын бері жеттік. Ат үсті әулие. Ат үсті әулие. Бұдан бір тегін айтып тұр ма? Әрине. Біріншіден, екінші. Сол сұрап екінші. Отырмын сол. Екінші шаруа. Жылқы, ат, ер қанат деген сөз бар. Қанат деген сұмдық. Аспан құшасын деген сөз ғой. Сосын енді екінші, одан кейін бір мынандай нәрсені біз білуіміз керек. Және осы біздің бір жоғалтып алған ең үлкен дүниеміз бұлай. Және сен бағана бір айтып қалдың ғой, қазақтың адам тану өлімі деп. Адам тану өлімі үшін, адам тану өлімі бірінші сен көзіңді шешесің. Көзіңді? Иә, жанарыңды шешесің, танымыңды шешесің. Мысалы саған шашып келіп жіберемін. Сонда менің жүрегіме, миыма сетка қалыптасып болған болу керек, сетка. Шашып жіберемін. Қарайым, маңдайының әжімі былай екен, шықшыттар екен, құлағы қайқып өткен екен, бүйтем-бүйтем дедім, мынау өте бір жырғұмар, жүрегі нәзік, сәлді мақтан жақсы сүйетін. Мен айтып отырсыз. Жоқ. Деймін, сосын мен айтып, мұрныңа қарайып, мұрны иіліңкіреп тұр. Иіліңкіреп тұрған сөз жасық ар жағында. Тісіңе қарайып, тісің арасы алшақ тұр. Кішкентай күнінде уызға тоймаған. Демек, сүйегінің ана несінің жаңағы, негізінің жаңағы сүйектің өзінің несі бар. Калцийлер бар ғой. Калцийлер. Калций. Иә. Осында қауіп түскен деген сияқты, қарап-қарап біресіз, бүйтіп-бүйтіп қарап білесіледі. Сол сияқты осыны табу үшін қазақ бірінші жылқыға қарап жаттығу жасаған. Және қазақ осы даланы жылқымен қорғаған. Ұлы Отан соғысына дейін адамзат пайда болғаннан тартып 1945 жылға дейін бүкіл әлем жылқымен соғысқан. Тек бірін ботайғонсыз нұрша жаланыш. Тек қана бірінші алғашқы көшпенділер үйретті демеймін жылқыны. Ботайғонсызда ең соңында мынандай не пайда болды. Ол жылқыны үйреткен үнді Еуропа адамдары деген тұжырым жасалды. Үнді Монғолия адамдар қазақ емес. Ботай қонысы Қазақстан территориясында евразиялық деген баға берілді. Бір территория бізге еншімізде тұрмыз. Бұл осылай беріктің осынан жарайды, сіздер өйткені түсінбейсіздер, өйткені ар жағын айтайын.
Айтыңыз шинди уақытыбыз бар ғой. Так. Жан жылқы. Ақыр жылқы. Мысалы тек қана бірінші дүниежүзілік соғысы 8 миллион жыл қойды. Бірінші дүниежүзілік соғысты. Ал адам не шу? Алты миллион. Пой, пой, пой. Ай, жылқымен соғысып жүрміз ғой. Ал. Ана. Өту күн даласынан, ханға жотасынан, атқа мінген Шыңғысқан, Адырет теңізіне барып тоқтады. Не? Бұл не сұмдық? Ал жылқы қалай бұл сонда? Жылқыны осындай соғыс, жауынгерлік өнерге жетілдіру үшін, ол халықтың санасы қандай керемет болады. Және, және. Жылқыны тану арқылы, сен ісіңді үйлестіресің өзіңнің тұрмысыңды. Бәйгі атыма, жорық жылқысыма, сай жылқысыма, соғым жылқысыма. Деген сияқты. Сондықтан мына жылқыны, бұл біз негіз жылқыны, мына кімнің бір жазуы бар. Сиясинің жазуы бар. Неменің жазуы? Бір Қытайдың үлкен тарихшысы ғой. Біздің дәуіріміздің бұрын өмір сүрген. Құндар шабуыл жасады дейді. Құндар. Бізге? Иә. Оңтүстік қақпадан дейді. 10 мың ағатты дейді. Солтүстік қақпадан 10 мың қаратты дейді. Батыс қақпадан тағы бір түрді өзі. 10 мың көгетті. Шығыс қақпадан 10 мың қаралатты. Демек не? Демек бұл жерде жылқыны сұрыптаудың эволюс биологиялық үрдісі тұрған жоқ па? Қазақ айтады. 10 мың шуар жылқы өткен бай дейді. Басқа жылқы жоқ па? Қаракөктің үйірі. Е, қаракөктің үйірі. Демек бұл жерде жылқының бар ғой, жылқыны будандасы. Селекция ғой. Селекция дегенге келін көнеді бұл жерде. Бұл табиғи селекция дегенде. Сосын селекция жүргізсін топ тұқым деген болады. Неге табиғи селекция тұқымға жүргізіледі, топқа жүргізілмейді. Мысалы көшім, көшімдер бұл топтар. Тұқым шығару деген ол, бір тұқым шығару үшін саған жүздеген жылдар керек. Қазақ осын шығарып отырған. Негізі бүкіл жылқының адасы жабы. Арғымағыңда, жаңағы тұлпарыңда, тұлпар деген жүйрікшілің айтады. Қазымойын, қазынатын, бәрі сол жабыдан шыққан жылқылар. Жақсы жабыдан шыққан өндіріліп алынған бұл қазақтың сұрыптылған жылқылар. Түсініңіз бе? Сосы кезде мынандай түсінуіміз керек. Біз жылқы десе болды, ойбай қазымойын, анақ жабы десе жек көреміз ғой. Жабы деген нәрсен жек көрдіру ғой жаңағы сөгет заманда қаламмен негізі жүргізіп. Өлеңдердің ден бойында жабы жаман тұрып қатты. Жабыдан кімнің бұқарының сөзі осы бертінде осылығы. Өйткен мен де білмейді ғой. Өйткен соңғы кезде өзім білдім. Сонда жылқының жақсысы жабы ма? Жабы. Ой алла ия. Жабы. Өйткен қазақ сақтық білген жабы. Өйткен жабы қайтеді. Жер талғамайды, жол талғамайды, шаршамайды. Ғасырларға жетеді. Шыдас береді. Шыдас береді. Сосын тұяғы мықты. Жорық жылқылар. Ал енді қас тұлпарлар жабыдан шыға береді? Жабының жабыдан жақсысы тұлпар дегеніміз, тұлпар дегеніміз жаңағы былайша айтқанда сізге қалай түсіндірсем екен бұны ары қарай жоқ мен үңілемін қазір осы сұраққа да үңілсеңіз былай естеріңізде болсын мысалы бұл жылқыны зерттеу үшін бірінші үйір эволюциясы деген болады үйір үйірлесу сана деген болады не дейді соны білмейінше сен жылқыны зерттей алмайсың ал мысалы сен отбасың бар ғой иә сен отағасысың иә назерке ота анасы балаларың бар анау оқып жатып бүйтіп жатыр сен бір үйірсің. Сол сияқты жылқының үйірі, үйір қалыптасады. Бір үйір. Айғыр болады. Аттар болады. Мама бие болады. Байталдар болады. Тайлар болады. Құлындар болады. Бұл үйір өзін өз жаудан қорғайды. Қасқырдан қорғайды. Айғыр қасқырға шабады. Үлкен жылқылар қайдан шабады. Аналарды қорғайды. Мама бие тұңтұңшығын бітеді да жылқыны басып жүріп кетеді. Не? Кешке жақын боран соққы қалды. Тайғұндар сөйледі. Ақтау керек. Осының бәрін сипаттап сұрыпты отырды. Жылқының санасы болады. Енді әрине. Міне, жабы да осы сана болады. Ал, мына таза қандылар деп отырмыз ғой. Бұларда үйі санасы болмайды. Үйір ұстай алмайды. Енді ұқтың ба? Ұқтым. Үйір сана болмайды. Ал, үйір саналы жылқының етін жеген халықта береке бірлік жаңа генетика дамып отырады. Немістің қалым бар ревекте
kim kandaydın etinde öz soğun aydın at. Yeah, yeah. Sosyal, esinizde olsun, jılıкты қазағымыз, бұл жылқының жаңғыз даму кезеңдері тіпті өте әлем бөте күшті. Мысалы, ағылшындар генетикалық буданды селекциядан әлемде ешкім оған қазақ тілі есілмейсін. Басқа-басқа. 1800-ші жылдар өндірістік капитал пайда болды ғой. Шахталар ашылды. Соның астынан шахтадан жаңа көмір тартып шығарды, помидор шығарды. Кішкентай. Кішкентай. Мынан не үшін кішірейтіп жіберді? Ал патшалық ресей бүкіл жоғарғына жылқы пайдаланғандықтан жаңағы орловский тұқым, будени тұқым дегендердің бәрі жоғары жылқылар. Бұл өте мықты жылқылар. Мысалы сізге айтайын. Москва қаласында Пурунзенің астына 200 мың атты әскер мінгізді. Сол атты әскер шауып отырып Пурунзеден барып Бішкектен бірақ шықты ғой. Жайпап отыр дүниесін. Бүкіл жаңағы ақ пен қызылдың бәрі жайып кетті. Сол сияқты бұл жылқы таным қазақтың жаңа генетикасын дамыту үшін керек. Түсіндіңіз бе? Егер сен жылқыны таңдың ба, бүкіл әлем танисың. Саған еш құпия қалмайды. Сондықтан менің мақсатым жаңағы отарлау жазып алған қазақтың тарихи санасын оятайын, намысын оятайын. Кімге құл болғанда кішкене болмаса ашуласыншы. Е, білсінші. Білсінші. Е, деймін, екінші мен отарлау жазып алған арқылы мынандай бір өзім бір не жүргізем. Отарлау тоқып беріп қоям. Бір оқыт бір ұлақтыр жібереді. Мысалы, үлкен ұлтым деген қылымдар оқымайды. Өйткені оларды өтірік қылым олар. Олардың сана жоқ отарландыған. Олар бақытты осы заманға. Ешкімге сенбе. Е, сосын бір ауылдың қойшы бар. Оқыт та жеңіп отырады. Отанан санасы бар. Бұл қазақтың отарлығы. Кім отарланды, кім отарланбаған. Тек сіретін бұл барометр анда кітап. Шкала дейсіз ғой. Шкала. Ал жылқы. Жылқы. Тағы сол. Қазақ генетика сана кімде қалды, кімде қалмады? Осы жердегі ат белгілігі өнер ғой сіздікі ең негізгісі. Қаш жүйріктің сыны жайлы айтыңызшы. Қалай алады? Қаш жүйрікті қалай таниды? Әй. Қаш жүйрікті жарайды, былай болсын. Қаш жүйрікті өзі 23 белгі болады дейді ме? 29 дейді ме? Жоқ, әртүрлі. Әртүрлі ме? Әртүрлі. Бола береді. Қаштайды. Ол қаштай. Ол этнография ғой. Қаштай қаншалықты білген? Оның кісіні, ол кісі білмейтін жерде білетін құсаған. Солай ма? Иә. Жаңа марқұмға не айтпайық. Жылқыны білетін адам Қазақстан территориясында болды. Мысалы, былтыр қайтыс болды, Орымысып деген кісі болды. Кім? Пайызұлы Орымысып деген. Өз төрі Кенесарының тұқымы. Пайшырк. Сосын бір ақсақал болды. Былтыр қайтыс болып кетті. Дегресте ат батып кіріп алды. Екінші мына енді қалмақ адам ғой қазаққа сын көбен деген сыншы болды жаңарқада тай деген сыншы болды бежей деген сыншы болды мақұл бөк деген сыншы болды бертін кезде болды ғой бұлардың бәрі совет заманында кіріп өмір сүрін көріп кетті бұларды шығарып жіберген не жаңағы эволюциялық атан тыс жылқылардың Қазақстанға келуі және олар жабыдан артық көрілуі және олардың бәйгеге қосылып солардың жаңағы бұлар бап таңдамайды бұларды баптап керек жоқ мына жаңа жылқыларды бұлар болды дәрі береді болды шауып береді үш шабады екі машина келеді үшіншісінде өледі мына қазіргі иә бұлар коммерциялық жылқылар түсіндіңіз ба сосын есіңде бар ма байтал шауып бәйге алмас дейді бүкіл ұрғашылық шабады қазір неге бүкіл жүйріктің ұрғаш емес ұрғашылық жоқ оны біліп отырмын ғой неге оған неге солай өйткені бұрынғы қазақтың танымында байталды бәйгеге қосу жоқшылықтың ар намыстың биік шыңы болған қазір байталды бәйгеге қосу құдай сақтасын артындағы жатыр салпылдап кетіп бара жатқандар бар ғой осы бар ғой осы жерге кіріп кетсе алдаймын қарай алмаймын ұялып жоқ ұялған емес генетика санам бар ғой күйіп кетемін мысалы соны басқа мысалы елім деген жігіттер мысалы бекболаттар қарқылдап күліп тұрады ар жағында сана қалмаған ғой па солай ма иә бүкіл байтал шабады бүкіл байталның жылқыларының бәрі шауып жүр ғой сонда көрдің ба қандай қандай генетикаға кетілген түсіндің ба бұл жылқы отар осының әкесі жылқының отарлауы отар түсіне сіз айтып отырған жаңағы кім ағылшын сөйтіп айтса бұл орыстың концепциясы бар бүкіл жаңағы қазақ атты әскерлер деген болды ғой атты әскерлер милициясы Бұл емес, ал сен жатасып отырсың, қазақ. Ресейде. Қазақты айтып тұрсың. Ресейде екі құрылым күш болды. Біреу соғысатын армия.
Карлуде жаңа француздун согушту пилянымыз армия. Экинчиси ишкими согушпайт, ишки казакты отарлауганылган аскерий күчтөр. Биринчи жайык аскерий күч курулат. Одан Бертимин келгенде Эртис аскерий күч курулат. Одан Жетсу аскерий күч курулат. Түркстан аскерий күч курулат. Сүйтүп жүрүп отурган сайын аскерий жасакталып отурат. Сосын буларга кайтты. Буларды алдын ала кай жерге аскери орнотабыз, кай жерге эритсөн, кай жерге бекинс аламыз деп, мына Акмоланын баары кезинде бекинстер сол отордолдун. Кадын кагып кетет, сол кезде маркчидердер болот. Жер жерти жаңа бунун бар жаңа айтып отурган го дейди окуган кишилер экөө. Омбуд окуган. Омбуд. Кадет. Кадет окуган. Кадет деген тегинде. Деген пленемелер эмес. Ой-ой керемет. Үткөн менин өзүмүн окуган негиз методология го, аскери методология. Сосын көрөм го. Сосын бир деп карап отурам да бүкүл калкка казакты отордоо үчүн караңгы колу үчүн бир нерсе керек. Адабиятты окут. Тарыхты окут. Кылымды окут. Тек методология окутпасаң болду. Тек жүйөлөй алмайт. Лагы берет. Мисалы руханий жаңгыруу деп мына келдик го. Мисалы жаңгырып жатырмыз ошо наукан. Методология жок, жай жаңгыруу. Устабалар жок. Аккан суу менен бирдей, соккан жыл менен бирдей. Эрнеги жок дейсиз го, устабалар. Жок, эрнеги жок эмес, бакыты жок. Кайда кететин жок, турактайтын жери жок. Мисалы, табигый суу болсо да бир жерге кирип жүрүп, кичине толкун согуп, кичине тереңдеп кайтып чыгып жатат го. Сол сыяктуу ритм бузулуп кеткен го, жалпы коомдук таанымдагы казактын түшүнүңүз ба? Демек, табигый кийин иштейтин чарабыз осо эт, методология эт. Түшүнүңүз ба? Методологияны киргизүү керек эт. Методология жабыш боюнча, мына чогондордун улуулугу методология эмес эт дейт. Мына Каныштын улуулугу методология эмес эт дейт. Томск университетинде окуду. Жүйөлүү окуйт. Жүйө. Азыр сол энди энди сонда бизде энди таяк жылкы жылкыда жүрүм го. Сол жылкы энди бар ма сонда атыснамасы? Атыснамасы деги жок бар. Кас тулбарды алуудун. Кас тул энди кас тул. Ошо жерде бир суроо коёюн сизге. Болсо мына казактын калай болгондо ойлонуп көрдүңүзбү? Мен жети атага деген кыз алмоо маселесин жылкыдан үйрөнгөн деген расбы? Арине жылкы ал мына кээ бир жылкы чаба беретин болду го. Ал кайдан пайда болду? Ана мий айланып кеткен жылкы. Ана короодо өскөн, ана жайылымда өспөгөн, ана не санадан өспөгөн го. Эсиңде болсун. Жылкы мөңкүтө асау болот. Ии. Ал казыр жылкы мөңкү жүрмөйт. Мөңкү жатат го абылда. Ол шыңгырып мөңкү. Өткөндө жаңагы асау үйрөтөтүн жаңагы бир сайыс өттү го. Ии. Сол кезде биздин абылдын бир 6-7 бала келди. Кудайым жылкы мөңкүнө ит кылды го. Биринчи. Экинчи биздин ана адамдар бир көшүп келип жанагы мына жерде бие байлап сабды го. Кудай ау мына өмүр жүргөн курук тимеңи биеге дейт эки акырсаң тура калып сабгызат дейт. Биз биени жубаштыруу үчүн канча кыйналып жүрдүк дейт. Кудай ау мынанын жанагы кыскасы жылкы жубасып калган. Сол жубасыган жылкынын ээси да жубас. Ол анык го. Демек калай энди мына жердин проблемада жатыр. Жылкынын өзүнүн табигый сурупталуу болот. Жайылымда айгыр сол жок азыр жаңагы немен жаңагы комбайн менен шауып немен жайып бала чыга жемейдин чөбүн жегизип тарланга эмес азыр жем жеп тур го. Тарлау эмес го сыйыр бирдей иә энди мынаны айтайык жаңагы айгыр өз кулун эч качан чаппайт и ул анык го ону экинчи айгырды кууп апарып сайт анау аны алыштырат экөө ал айгыр кан жакындашса үйүрүн таратып жиберет. Таратып жиберет. Кәдимгі ал айгыр кайдан билет? Ол кылым ба? Мәселе кайда кетти? Мисалы сен ойлашы. Мисалы бала кезибиз билебиз. Мисалы эки үч айгыр үйүн жылкысын алып келет да, бирге байлайт. Мына жерде күрөң айгыр тик тур, мына жерде кара айгыр тик тур, ал кул айгыр тик тур. Сол үч айгыр ана жерге өтпөйт. Айгырлар жаңа мына жерге тезегин тастайт, үстүн сарып коёт. Ишкекте келип турат. Көзгө көрүнбөйт чек ара. Бүкүл аң далада сонун өмүр сүрөт. Арыстан да сонун сол эволюцияны өмүр сүрөт. Территориясына мен түшүнүңүз ба? Бул сондуктан бул анын ареалы бар экен кой өзүнүн ар кайсынын ке? Бул табигый сурупталууну бузуп жибердик. Түшүнүп бузуп жибердик. Сосын мыя тасган экен кой. Мыя тасып кетти. Түткөн мыя тасып кеткен жагы сен ауыл өскөн бала менен асфальт өскөн баланын эки беки түрлүү го. Мисалы ауыл өскөн бала кайтат. Мисалы мен билем. Мен ауылда өстүм. Бизде классикалык өмүр болду. Өзүм тогум жалга болом. Мен моцкунун жөндө болом. Атымды тагала болом. Эримди согуп болом.
Қойымды қырқып алам. Не? Бәрін істейлім. Мәшінем жөнде елім. Ал қалады түскен балаға айтады. Не мәшінем жөнде, не қой қырқпайды. Бір ақ қана бақытты болады. Велосипедпен жүрет болды. А мен қайтем. Ауылға бүйтіп қарап тұрамын да, бүгін түсін бауырлап ұшып жатыр ғой. Ертең күн жауын болады екен деймін. Қойды қытынға жай деймін. Ал түтін екенін білмейді. Е. Көшпінді дегеніміз классикалық тәжірибемен тұтасып кеткен ең нағыз адамзаттың абзалы еді. Міне отарлы осыдан айырды. Санадан айырды. Түсіндің ба? Жылқыда осының ішінде. Түсіндің ба? Түсінгенде қандай. Сонда міне қас жүйрікті айтыңызшы. Қас жүйрік дегені былай. Қас жүйрікті сынымен таниды. Со ғой. Сынымен таниды. Сынымен таниды. Нақты неше белгісі болады екен оның? Так, оның белгісі дегенде көп. Бірақ қас жүйріктің негізгі бітімі. Бітімі. Жылқының бітімі. Бітімі. Сол бітімге қарап қана көрудің көз керек. Түсіндіңіз ба? Басы үлкен аяқ қысқа болса шаппайды. Басы үлкен аяқ қысқа болса шаппайды. Жоқ, бітімі. Болмыс мына 4-3 бітім бар ғой. Неге жылқы 4-3 болады? Нағыз қас үлкен 4-3 болады. 4-4-3. 4-4-3 болады. Сосын оның бітімдері жаңағы сен ауызы қайтуға келмейді, көзбен түйсікпен қарайсың. Ал қалайсың? Былай-былай дейсің. Сосын енді бұны жерде селекция бар ғой деп. Так. Биеге қарайсың, аяғына айғырды былай туады, одан былай туады, былай туады дейсің де, соның үшінші ұрпақтан болды ма деп аласың. Бұны қазақтың қази жылқышы осыны білген. Әрине. Саған мысал айтайын ба? Мысал айтыңыз. Атақты... Күреңбай. Жоқ. Марабай. Ой, ана Боранбай би. Атақты Боранбай. Сол Қабанбай батыр болып келе шыққан ойымен аты керек дейтініңіз еді. Есінде болсын. Ең бір жері батыр туса түс бар туады. Қоса ма? Иә. Қазір батыр жоқ қой, түс бар қайтып туады. Ол енді... Тұра тұр, енді айтайын. Мынаған ат керек дейді. Сол Бұланбай деген бай бар. 20 мың жыл қысы бар. Яғни Зайсандағы Бұланбай емес пе? Жоқ емес. Бұл наймандар ғой кезіндегі. Сонда қат жасады. Қатты Үмбетейден бері жібереді. Үмбетей жер аудан. Сонда айтады. Ат керек дейді. Қабанбайға. Қобас ат қой. Иә. Местігі мынандай болсын, мендей болсын дейді. Жүрісі Қазыбектің сөзінде болсын дейді. Кекілі кімнің көзінде болсын дейді. Бір қараған адам қызығып ұшып қарайтын болсын дейді. Ана адам түйсігін тартып кетеді ғой. Ой, ой. Қарып алып қаласың. Қазір сен қарып алмайсың. Үйткен таным жоқ. Сондай дейді. Енді әрін сөз әдемі. Сонда Бұланбай айтады ғой жылқысын шақырып. Ей, мынандай жылқы бар ма дейді. Бар деп. Қазір жөнен шығар дейді. Бірақ жылқы бар дейді. Енді оған бар деп айтты ғой. Енді тұлпардың жаңағы сен сыртқы белгісі деп отырсың ғой. Бұл ең басты тұлпар ананың ішіндегі белгісінен басталады. Ананың ішіндегі белгісінен басталады. Қайдан білдің дейді. Тұлпар таңға жақын тұрады. Төрт мың жылқыны жайып қойып таңда жылқыда жүретін дейді. Бүкіл жылқы дүр етіп басын көтерді дейді, жайылып тұрған деп. Бұл тұлпар құлын туғанда сөйтеді жылқы. Жылқылар сезеді екен ғой? Иә. Сол кезде тұра шапын дейді, сасын бәлі бие туып тұр екен дейді. Және аяғымен жерге түседі. Артқа емей? Жоқ, төрт аяғымен тік түседі. Жерге жатпайды. А осыны қойып қояды. Енді оның құлын күнінде әкеп желіге байлайды. Жатпайды тұлпар. Тұлпар жатпай ма? Астына асып тұрып алады. Ой алла отырады. Бұл қайтып ұйықтайды, сонда тұрып тұрып ұйықтай ма? Тұрып ұйықтайды, тіреп тұрып алады. Әй, оны сен көрген жоқсың, сен миыңда жетпей, сен қойшы. Тыңда басшы, бірінші сіңірі басшы. Болмаса сұрағыңды дұрыс, сұрағың ұялғаннан жауап беріп отыр. Жоқ, жоқ, жоқ. Ана бар, сен, мен тазы деп сайсың ғой, мына кішкене ұрысып алайыншы. Не? Сонда дейші. Осылай дейді, сосын жіберін дейді. Ардемізін дейді. Неге Ардемізін? Бар, жырларда бар ғой. Ардемізін деген білесің, ана екінші құлынын алдып сай тағы Ардемізге сөйтіп, осын сол қобаса деді. Ал енді саған қара. Сен мына жыр бүкіл жан құфияны бұл полкаларды, палкаларды дедім ғой. Сен Қобыланды батыр жырын білесің ғой. Білгенде ғой. Қобыланды батыр жан жылқы қабырады, естеміз деген жаңағы өзі қыз. Таудың арғы жағы гүрілдеп жатыр. Аға не болды дейді. Көктем аймақ дейді. Қызылбастың қаны. Ирандар қазіргі.
Қазы жотайын деп жатыр дейді. Неге дейді? Асқар бейікке жамбы тік қойып, кім атып сүр, соған берем деп айтты дейді. Иран шақ қызын. Шаққа бермейді, мергенге береді, батырға береді. Қыз? Ойбай, мен барып атты сұрақ білейін дейді. Баратты дұрыс кізіп тартады, түсіреді, құртқан алып жүре береді. Құртқа кеу келі жатады, жылқының ішінде. Құртқа айтады, қобыланда дейді. Мынау кімнің жылқысы дейді. Ой, мынау біздің ағамның жылқысы осын пәленбай. Әне көкбие кімдікі ағамдікі дейді. Ана көкбиен сат алды дейді. Бірақ ол сөз ғой дейді, алады. Мұның ішінде дейді, тұлпар тұр дейді ойын деп. Ал ол қайдан таныды? Тұлпар қолын оң жаққа салқып өтеді. Бие сәт сайын қарап мекіреніп тұрады дейді. Ана несіне ме? Құлынына? Құлынына. Тұлпарды. Тұлпардың. Сол тұлпар туады, ал құртқа кім? Сол туысы тайып ол. Соны көп. Сол түңіліктен күн көргізеді, түтікпен су ішкізеді. Ат бапкер болып шығады. Е, сөйтеді. Құртқа. Е, солай болады. Ал енді қара. Енді Алпамыс батыр. Бірден есі кем дейтінде барады ғой. Ол 40 күн кемдік қой, 40 күн кем, қараман келеді айтады ғой, соғысқа барайық дейді. Мен соғысқа ат шығар дейді. Батыр еке дейді. Сен 93 күндік кемдік қой. Жоқ, 40 күн дейді, айта береміз. Сен сансаға не керек? Жоқ, бола берсін. Пешері оны тыңдабасыншы. Сансаға не керек? Күндігі айтады ғой. Батыр еке қойыңыз дейді. Үсті мына тұлпар жетілген жоқ, сен тұра тұрыңыз дейді. Қараманға айтады ғой. Әкең оны қатын тілінен қайыршы немеледі ғой. Ашынан шабам деп келеді ғой. Күркіріп жүрген құртқа айтады. Тұлпарды алып шығады. Балықсытып алдынан тайып ұрды дейді. Тайып ұрды көзігін ашу шығып кетеді. Көрдің бе? Көз танып тұр ғой тұлпарды. Сөйтіп аман қалады, жаны қалады. Сонда қайттың ба? Жаңа Қазан қаласына шыққанда кітті үшіншісінде түседі ғой. Бұл жаңа 43 күндік кемдік еді дейді. Енді қара Алпамыс батыр болып жылқыға барады. Сонда кімнен сұрайды жылқыштан? Бетіңе қараған атты ұстап мін дейді. Сол кезде бір шұбар ат бетіне қарайды. Бай шұбар ғой. Бай шұбар. Міне батыр туғаннан кейін тұлпар туады деп отырған. Алла үлестіріп қояды. Шап бір құйрықтан ұстайды, басып болады. Бай шұбар айтады. Кім құйрығымнан ұстап тоқтаса соған мінгізейін деп жүремін дейді. Ана бұл жердегі жылқының тілін айтып жылқы сөйлеп тұрған жоқ, оқып тұр ғой. Тесікпен сөйлесесің. Тесікпен сөйлеп тұр ғой. Жылқымен сөйлесесің кәдімгідей. Яғни бүкіл жердегі біздің жылқымыз. Мысалы жылқылар мынадан ақылды. Ол жылқы өсек айтпайды. Жылқы мені жамандамайды. Мына солай ғой. Мына сен сияқты емес қой. Мен немене күліп отырсың? Өсек айтпайды. Сосын. Айғандай керемет ей. Сонан кейін мен көрдің бе? Үйлесіп отыр ғой. Ей. Алпамыс жаңағы тағы да соғысқа кетіп қалып қайтып елін жауып кеткен. Құртқа тамақ тығып кетеді көлдің үстіне. Ат алдын айтты, аршып алып берді, аман жесеңші деп. Иә. Міне көрдің бе? Сол сияқты жылқының мен үйір эволюциясы деп зарлап отырғаным осы, жылқының тілі деп зарлап отырғаным осы, түсіндіңіз бе? Мысалы басқа. Бұл жылқы деген дүние бар ғой, керемет қой. Мысалы мен жабы деп зарлап отырмын. Мысалы Қазақ даласынан Моңғолиядан бүкіл жылқыны соғысқа алып барды. Ұлы Отан соғысында. Бәрі зеңбірек сүйреді. Сонда ана жаңа жылқылар біреуі соғысқа жарамайды. Бетте тұрып қояды тұлпарлар. Аналар тартып бүйтіп немесе деп қардан соғысты алып шығады. Сонда қайтеді. Сонда мына Педосов деген кісінің естелігін оқыдым. Педосов? Иә. Аудардым соны. Сонда былай деп жазады. Барлаушыларға жылқы әкепті дейді. Бәрі бөліп алып дейді. Жақсы ағылшын аттарды дейді. Бір кішкентай торат қапты дейді. Мұңғылдық екен дейді. Сосын Мұңғылдыққа қалып қойды дейді. Мұңғылды мен алдым дейді. Сосын ана жерде Дон Кихот деп мазақ дейді, есек мінген Дон Кихот. Не кішкентай? Кішкентай. Сосын барлауға шығамыз дейді. Қайда бомба бар, пфф деп тұра қалады дейді. Жүргенде ана батпақтар бар ғой, ақырын өтеді дейді. Сөйтіп бірінші әгі жүреді, артынан бүкіл жылқы жүреді дейді. Сонда жаңа жылқы бар, жаңа ағылшын тұқым, асыл тұқымдылар біреуінен айырылмайды. Сонда жауы жылқыны біле қояды дейді, есе қояды дейді. Еңбектеп қашады дейді мені. Бір рет дейді, жаудың ішінен дейді. Оқ деген дейді, пүш жатағып мінгізіп алып бүйтіп алып шықты дейді зырылдатып.
Сосын дейді, соғыс біткеннен кейін дейді, әгіне кеп Москваға кеп, жаңа жылқы заводын тапсырдым дейді. Жылағаным да дейді. Ананы да маған қарап жылаған ай дейді. Түсіндіңіз бе? Міне, ақыл, жылқының ақыл, жабыт ақыл бар. Осын түсіндіре алмай жүрмін ғой. Түсіндіңіз бе? Сендер қарайсыңдар ана құлпырып тұрған, ия деп тұрған. Олар жақсы анды жылқылар, олар көзге болған бұрында. Ол патшаның сарайында мінетін, айтетін, бүйтетін. Гаремнің жылқысы. Ана бір гаремге қатындар сияқты шаруа ғой. Түсіндің бе? Сол жорық жылқысы, бұл жылқы деген кәдімгі не ғой. Сөйтіп бұл енді екінші кітап жазып жүрмін. Үйрей білушісі деген. Қалай үйренесіз? Қайтты. Мысалы осындай ауыз әңгіменен құралады ғой осының бәрі. Мысалы, Оспан батырдың соғысын бір шалдан естідім. Жайдап отырамыз жылқының бар жайдап жүреді дейді. Мылтық дайын отырамыз дейді. Сарт етіп мылтықтың ауызы атылады, жау келе жатыр ғой. Бүкіл жылқы өз үйіне қарай қашады дейді. Жетіп кеп ішінен тұра қалады дейді. Қана иесін құтқару ғой. Ана шәкәрімнің де қоңырат деген. Қоңырат та сол. Өз арқасын беріп ықтият қылып өз мінгізіп алады екен. Қоңырат. Жарылады ғой. Иә, мысалы кімнің естелігі бар? Ахаттың. Былай дейді. Семейде отырдым, әкең ауыр батыр деген хабар келді дейді. Атпен шықтым дейді. Келе жатам, абыралдан өттім, айттым, бүйттім, атым жүре алмады дейді, қиылдым жер жаңағы ана қар несіне. Түнде келдім, сосын мені көрді, қоңырат дейді. Оқыранып келіп, тарпып дейді, телевизордан ұрып әкеге хабар берді дейді, кісі келіп тұр деп дейді. Сосын ертеңінде әкем екеуміз екі атпен қырға шықтық дейді. Әке қоңырат жібере салады дейді. Ойнақтап, шауып, жүріп, жүріп келеді. Ана жақ барып келіп, әкеге дискіп тұрып қалады. Қашпайды. Мәңгі мені тұстап кетпейді дейді. Ал Зият деген болатын Қытайға асырды. Ең сенді қоңыраттың мүмкін жіберді. Зияттың қоңыраты. Қоңыратын сүйек біздің ауылда қалды. Мұңғыл қасырды. Сүйтті ме? Ой, шіркін. Қандай керемет, сол сияқты шаруа ғой. Сол сияқты шіркін. Бұл жылқының жершілдігі. Мысалы жылқыды қашуы жылқының. Ойбай, көшпенділерде әдет болған. Бір жер аңсап келе жатқан жылқыны ешкім ұстауға тиісті емес. Жолын ашып беріп отырады. Жер аңсаған жылқы. Мысалы ол кәдімгі дәстүрлі ойлау ғой. Иә, жылқыға деген құрмет, мәдениет. Жылқыға деген құрмет. Оны кигул жылқы дейді. Не бір дастандар бар. Мысалы моңғол халқының бүкіл әнінің 50% жылқы туралы. Бізде ақбақай сұр жекеміз жоқ міне. Сұр жеке енді. Адам баласы жоқ. Сосын мына жігіттер бар қазір міне, ықылас ожай деген. Айтсаң түсінбейді ғой бейшара. Ол да жылқы көрмеген ғой, ана жаңағы көгедайдың не белінде бейшара, жаңағы сапқоздың жаңағы ана әлгі не атын мініп өскен балалар қайдан біледі? Құстан не білдіңіз? Бүркіт. Ол қалай екен? Қазақтың халық. Есіңде болсын. Әлемде ерте дәуірде алайықшы, құрып кеткенімен 10 мыңға тарта жаңағы этнос ұлт болды. Соның ішінде бүркіт ұстап қолға қондырған қазақ екен. Тұңғыш. Өзі қырғыздар салады емес пе? Ол бертінде пайда. Арабтардікі. Арабтар сұңқар салады. Бүркітті. Бүркіт басқа ешқандай этнос халық бұны бағындыра алмады. Тілін таба алмады. Басқа бүркіт екі түрде болады. Қол бала жүз бүркіт дейді. Қол баланы ұядан алады. Жүз бүк жүзден ұстайды. Кеп жүрген жерден ұстап алады ғой, иә? Енді әртүрлі оны шырғалап ұстайсың, мысалы шырақ жағып ұстайсың, не тор құрып ұстайсың, немесе ұйықтатып ұстайсың, әртүрлі әдісі. Ол қазақ керемет ақыл болып отыр ғой. Сол жүз бүркітті баптады, мынандай істейді. Жүз бүркіт көнбейді. Ырғаққа отырғызып қояды. Тарта береді, тарта береді, тарта береді. Ұйықтамай 4 күн, 5 күн отырғаннан кейін әбден шашып құлайды. Құсып ұстайды, мен құсып ұстайды. Сол кезде құсбек шапанын орап ұйықтатып қояды. Оянғанда шапанның есімен оянады. Мәңгі бүкіл өмірін ұмытып қалады. Біз отырлаушылар бізді сол ырғаққа отырғызып тастаған. Құсырғақ дейсіз ғой. Сол ырғаққа отырып қалған халықпыз ғой. Түсіндіңіз бе? Ана қол тез үйреніп кетеді екен. Балапан алған өткен біткен бейшара ол қол бала кәдімгідей тауды бір отырланған халық бейшара. Артынан қартайғанда жіберсе үйге ұшып келіп жаңағы нетіп жаңағы неде өскен арыстан сияқты барып жайыла алмай түлкіден қорқып қашып жүрген. Түлкі көрген жоқ қояды. Әлгі циркінің арыстан сияқты. Сол сияқты көрдің міне қазақтың жаңағы не құс бөлгендер неге жазамын деп үстейсің. Оның үсті құстың сыны деген қандай сын бар.
Paşırkın. Puh, kustun tabiqatı. Elkeydikki nemen eken? Sayat kustar. Puh, elkey bar koy. Men tanıgan kulama sol. Ey, arxeologiya men jaga sayat kustar arası kança jer? İyi. Öz kuğunda jürüp jasat eken koy üstün. Ana, Daniel Markham, tir oturup tir. Öz mına kulağım men estedim. 37-38 stoy bastadı deydi. Elkey. Sol gözde akem deydi. Moskva komandir kolta ketip kaldı deydi, ötürük deydi. Ey, o... Çüspük'ün yanında yığın tirip duru. Onun üstüne bir kim süreydi? İyi. Çüspük de 31 yıl attı o. İyi. Niye? İşindeki en mıhtısı olsun yapıp duru. Şirkin. 31 yıl attı o. Dursa et otuz. En mıhtısı. Alapatos. Alapatos. Bu Çüspük'ün Alapatos'un sırada 21 yıl açtıkta Caya Malay'da vandalık vardı o. Dursa et otuz. Bunun içinde Çüspük'ün var o. Çüspük var o. Başka alası bir neyse sana anı bir o. Çüspük'ün Abaytan'ı da o. Yen bir de orası. Uy. Aşk mı? Sosun, ak bilek romandır. Ay koğamda kayıt bir gün yani. Allah Allah Allah. Ayt. Kart kucaklar. Şirket. İlgin ana burun zaman bu sabah yut bir kalbu da mukun ediyor. Dur. Sözü şuna ittim. Cüdür söylemiş. Olsa rast öte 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 tuğla. İyi. Sonra kayıt et. Margulan ketik balat, balkaşka gelir. Yani usta vatı vatır. Kamısta cüdür. Kamısta işte cahtı balat da sizinle. Sonra ne? Atıl kalktır. Ne istiydi? Halka payda kıttab yazıp gideyim dedi. Kara oturgan joq. Alaştan kalan kasiyet osu. Alaştan jangeşitlik ko. Jangeşitlik. Alaş degen jangeşitlik. Mana bizde eng jetpeydin kasiyet hazirgi bukul intelligensiya jastar sendir şeri qoza bilmeysindir. Şerik bolganın keyin jangeşitlik çıkmaydı. Sen maksat qoya bilmeydi. Armanday bilmeydi. Çıngıs Khan aytadı. Arman'ın kança asnak bulan sayın deydi. Arman'ın da şabıstı bulat deydi. Hürmet Beken ağa, emen jarkın kelip, ösüp sıkıvat bergeninizde köp köp rahmet. Hürmet Körülmen Kavum, amandıkta jolkanca esen sağ olınızlar.